кандай деген сұрақ көрерменді толғандырады деп ойлаймыз. Құрылғы өзге өңірлерге қашан орнатылады? Осы және өзге де сұрақтардың жауабын білу үшін дәл қазір әріптесіміз Ақниет Балтановамен байланысқа шығайық. Ақниет, сөз кезегі өзіңде. Қайырлы таң. Рахмет, әріптестер. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Естеріңізде ме, осыдан бірнеше жыл бұрын кондукторлардың қызметін валидатор аппараттары алмастырған еді. Сондықтан біз мынадай транс карталарды пайдаланып бастаған едік. Тіпті мінекей бүгінгі таңда елордада осындай тек қана транс карталармен ғана емес, сонымен қатар төлем жасау банк карталарымен де мүмкін болып отыр. Сондай аппараттар тесттен өткізіліп отыр. Қазір менің жанымда осы төлем жасау департаментінің директоры Бақтияр Мырза тұр. Бақтияр Мырза, бұл аппарат қалай жұмыс істейді, бұл жүйе қалай жұмыс істейтінін бізге көрсетіп берсеңіз. Сәлеметсіз бе? Әрине, қазір көрсетейін. Бұл жоба үшінші пилоттық жоба болып саналады. Жүріңіз сізге. Біз одан да көзбен көрейік, бірден автобуста келіп қалды, ішіне кірейік. Мінекей, мен көріп тұрмын. Арнайы екі аппарат тұр, біреуі транс карталарға арналған болса, екіншісі осындай банк карталарымен төлем жасауға болатын аппарат, е? Қалай жұмыс істейді? Бұның білуімше екі жолы бар, е? Әрине, бұл таңда қазіргі бұл оборудование пост терминалдары виза карталарымен және де MasterCard карталарын қолданысқа төлеуге болады. Төлеу өте оңай. Картаны қойған кезде 2 секунд көлемде төлем алынады. Бұл бірінші жолы картаны, банк картасын қою арқылы төлем жасау. Екінші жолы қандай? Екінші жолы бұл экранында көрсетілген QR кодты сканерлеу арқылы қосымша арқылы төлеуге болады. Арнайы қосымшаларды ашып, соның ішінде QR кодты алып, е? QR кодты сканерлеу арқылы. Әдеттегідей. Жол ақысын төлеуге болады. Жақсы, өте оңай. Бақтияр Мырза, былай қарай сұхбатымызды өтіп жалғастырайық, е? Автобус қызметіне кедергі келтірмейік, ары қарай жүре берсін. Жалпы бұл жоба қашан ұсынылды және идея қайдан туындады мұндай? Бұл жоба 28 қыркүйек іске қосылды. Шамасында бір ай бойы істе жүреді, қазан аяғына дейін. Бұл жоба керегі себебі қазіргі таңда көбі адамдар, жаңағы сіз айтқандай, банк карталарымен және де өзіне ыңғайлы қосымшалар арқылы төлеуді, өзіне ыңғайлы түрде төлеуді дұрыс көреді. Сондықтан да біздің ойымызша қазір осындай керекті пост терминалдар арқылы тек қана банк карталарымен де емес, жол жүру карталарымен емес, және де керекті мобильдік қосымша арқылы төлеуге де болады келешекте. Біздің компанияның мақсаты бұл осы жолаушылармен және пассажирлердің ең ыңғайлы түрлерін іске қосу болып саналады. Құрметті көрермен, күнделікті осы автобуспен қатынайтын қарапайым халықтың 20% интернет-банкингті пайдаланады екен, немесе осындай картамен төлем жасауды дұрыс көреді екен. Сондықтан да бұл жүйе жүзеге асып отыр. Әзірге тестілеу жүргізілуде, бір ай көлемінде жүргізіледі. Бір айдан кейін, егер толыққанды тесттен өткен болса, барлық қоғамдық көліктерге орнатылады, е? Дұрыс қой? Әрине дұрыс. Қазір біз бұл тесттік пилоттарды жүргізіп өткен соң, келесі жылдан бастап бәрі автобустарда осындай құралдармен жабдықтаймыз. Жалпы өзге өңірлерде бұл аппараттар орнатылады ма? Өзге өңірлерге қарағанда қазір бұл өзіміздің астанамызда, елордамызда ғана жүргізілді. Келесі жылда осы іс ары қарай іс жүзінде жақсы жүрген кезде басқа қалаларда да орнатылуы мүмкін. Бұл аппараттардың орнатылғанына 10 күндей уақыт болған екен. Жалпы енді халық қолданып жүр ғой, қандай пікірлер келіп жатыр? Пікірлер әрине жақсы, өйткені бұл құралдар тек қана банк карталарымен емес, және де смартфондағы, ұялы телефондағы NFC құралдарына барлар, Apple Pay, Samsung Pay'лерді қабылдай береді. Жақсы. Құрметті көрермен, ендеше шынында да халықтың да пікірін сұрап білейік. Қазір өте ерте уақыт болғандықтан халық мұнда көп емес екен. Оның үстіне біз соңғы аялдамадан отырдық. Мінекей көрермендеріміз беттерін жауып сұхбат беруге қарсылық білдіріп отырған сияқты. Сәлеметсіздер ме? Сұраса болады ма? Жаңа құрылғылар орнатылған екен, байқадыңыздар ма автобуста?
Нет. Я жаңа бұл емес ар жағында қызғылт сары тұр. Көрдіңіз бе? Вот это который басатыла. Қолданып көрген жоқсыз иә бұл аппараттарды. Я таңғаларлық жайт емес, енді ғана орнатылған құрылғылар болғандықтан көптеген халық әлі білмейді бұл құрылғының аппараттың қалай жұмыс істейтінін, орнатылғанын білмейтіндер де бар. Нұр-Сұлтан қаласы бойынша бір бағытта жүретін 13 автобусқа бұл аппараттар орнатылған екен. Алдағы уақытта толыққанды тестілеу өтсе, барлық автобустарға орнатылады және халыққа өте ыңғайлы болады деген сенім бар. Енді мен дәл осы автобуспен өзімнің жұмыс орныма жетіп алайын. Ақпараттарым осы, ал әріптестер сөз кезегін өздеріңізге ұсынамын. Рахмет, Ақниет, берген ақпараттарыңа көрерменге пайдалы болды деп ойлаймыз және қымбатты телекөрермен ұлттық арнамен бірге